жетімді тұрғын үй 2020 деген бағдарлама санынан да сапасынан да көңілімізден шықпай жатыр. Неге? Ол бір жағынан біріншіден келген кезде бұл енді мынау текше метрдің құнына да байланысты. Бөлінетін ақшасына қарай сапасы деген ол мүлдем дұрыс емес. Не болса да айналысқанда мамандырылған мекеме айналысу керек. 2007, 2008, 2013 жылдың бағдарламалар бойынша қаламызда 10630 пәтер тапсырылды. 5 жылда 10000 пәтер, ол керемет жетістік деп ойлайсыз ба? Алаң осы аптада.